Енді мәжіліс заңдарды қабылдайды, сенат мақұлдайды. Бүгін елордада қос палататының бірлескен отырысы өтті. Жиында сенат пен мәжіліс арасындағы қарым-қатынасты реттейтін ішкі құжат қабылданды. Биыл елде өткен референдум аясында конституцияға парламенттің қос палатасы сенат пен мәжіліс арасындағы қатынастарды реттейтін нормалар енгізілген болатын. Бұл парламентте заңдарды қарау үдерісін жылдамдатады. Депутаттар регламентті толықтыру және өзгерту бойынша ұсыныстарын берді. Құжатта мәжіліс заң жобаларын қалай қарайды, құжаттарды қарау мерзімі, сондай-ақ оларды бекіту немесе қайтару талаптары ескерілген. Осы тұрғыда қос палатаның өзара іс-қимылына қатысты өзекті мәселелер қаралып, регламент қабылданды. Мәжілістің регламентіне 100-ге жуық ұсыныстар мен нақты ойлар келіп түсті. Оның барлығы да мәжілістің ашықтығын қамтамасыз ету, ішіндегі бәсекелестікті арттыру, алдағы уақытта келетін жеке мандатты округтардан түсетін депутаттар мен партиялардың арасындағы қарым-қатынастар, міндетті түрде оппозиция өкілдеріне әрбір талқы аяқталғаннан кейін дауыс берердің алдында міндетті сөз сөйлеу уақыты бар. Осындай көптеген ұсыныстар енгізіліп жатыр.